Достар, сіздермен бірге мен, Аружан. Лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бүгін мен қазір ертең апатайдың үйіне кетемін. Соған мен сумка дайындаймын, сіздерге көрсем. Әлі мен мына ішіне толық заттар салмадым. Әлі мен трусики саламын. Далада ойыншық қойған ғой біз. Әлі мен анау зарядкамды салам. Дегендей. Телефон салам. Ана ободокты киіп тұрмын, білмеймін. Тағы қалай еді? А, әлі, достар, мен ана жақта мына есіктен шыққан соң тәпішкем бар, соны кешке қарай жуып қоямын да, салып қоямын. Оны бірақ сіздерге көрсетемін ба, білмеймін. Көрсетемін сендерге. Бүкіл киімімді шаша берейін, өйткені қайтадан тақтап тап саламыз. Достар, мына жерде көбісі Куроми, себебі я люблю Куроми. Вот, Куроми тоже. Не жатыр екі, ананың басы жыртылып қалған. Короче, қазір мен мынаны ашып алайын. Аштым, мінекей. Осындай носочкилер. Міне, мынау Куромидің носки, бұны баратқанда киемін. Баратқанда киетін киімдерімді көрсетемін қазір. Вот, осындай носки. Және де осындай носки. Мынау да таза, мынау да таза. Вот осындай носкилері. Және мында өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар не екен. Вот. Міне, осындай. Атын айтпай ақ қояйын. Мынаның барлығын салмақ түгіл, ана жақтан тағы заттар саламын. Тәпішкін бүкіл сыйдырамын. Кейін тәпішкенің ең астына жіберіп шығармын. Қараңыздар, осынша зат. Давайте сіздерге көрсетейін. Мынаны мен ертең дейтін жаңбыр болмаса киет деген екенмін ғой. Жаңбыр болмаса, осыны киіп барамын дегенмін. Шортиді ыстық болса. Өкінішке орай, күн ыссы емес, бірақ қайтасын ыссы болып жатса деп, сол үшін ыссы болып жатса деп осылай. Осындай. Оны мен қазір тақтаймын ғой. Осындай және де осындай. Апталар жеке өздері киініп далаға шыққанда да осыны кию мүмкін. Жоқ, бұны кимей ақ қоямын. Достар, күн ыссы болмаса, осы мына далаға ойнауға, ой, далаға шыққанда киемін. Осындай дене киім. Мынаны енді бір футболкамен кетпейтін шығар. Мына бір футболканы алып кетпейтін шығармын. Алмастыруға бір айға ма кетемін. Короче, сол үшін алмастыру үшін осындай. Короче, достар, міне, көрсетейін. Кітап. Мінекей, достар, два раз футболка. Два раза 21 деп. Міне, Куроми. Тоже Куроми. Вот. И және де вот осындай ғой. Енді бұны бүйтіп қояйын. Және мен осындай пижама алып кетемін. Бұны апатайдың үйіне барамын да, апатайдың өзі алып берген. Футболка Каспийден ба алып берді. Короче, Каспийден ба, Пизодан ба, ұмытып қалдым. Мінекей, достар, осындай футболкасы бар бұның. Футболка астында киетін осындайы, осындайы және шортигі бар. Осындай шортигімен. Ал мынау болса Нариман, атайдың баласы Нариманға осы футболкалар береміз. Короче, сол. Бұны бірақ ашпай ақ қояйын, ашып көрсетпей ақ қояйын, өйткені және осындай шортик Куромидің. Мынау теріс па? Иә, мынау теріс екен. Ананың алдында жіп болған, ол үзіліп кетті. Вот. Үлкен анандай жіп болған. Үзіліп кетті. И жаңа көрсеткенімдей осы шалбар. Ой, не болып жатса, және мен очки алып кетемін. Осындай. Және де Осындай белдене салып аламын. Ал ана белдене қолыма алатын шығар. Вот. Және осындай Куромидің осындай резинкасы. И және осындай. Айтпаймын мен мына қандай екен. Әлі бұндайдан біреу ма салам. Біреу ме, екеу ме, үшеу ме. Мына айтқаным достар, мен мынаны баратқанда киемін. Сосын мында қоямын. Мен ана біреуін ана жақ даладан үшеу, екеуі бар, далада жуып қойған. Содан алам ба сондай, короче, осындай. Оның баратқан емес. И және де бағана көрсеткенде осындай. Міне қазір бірге жинап саламыз. Және осындай. Достар, бізді қазір хит болып жатқан лабубу бар ғой, соны аптайға алдыртмасам. Вот. Сол жаққа барған соң тағы ертең кетемін, сол ертең кеткенде видео қосатын шығармын мен. Нариман деген бала. Нариманның суретін мына жерге қойып кетуім мүмкін, или қоймауым мүмкін. Достар, қоймасам ренжімеңіздер. Өйткені мен қойып білмеймін. Ал мен ютубқа тока-бока түсіремін. Ішінде ештеңе қойып қоймадым. Вот, осыны жазады. Енді тақтап бірге салайық. Салайық. Мынау заттар. Бұл заттарды ысырып қояйық. Мынау баратқанда тоже. Ол да қалғандарының бүкіл заттар емес. Мынаны ысырып қоя берейік. Өйткені ол пакетте тұр, сол үшін жіберілмейді. Мынау пижамамыз енді. Пижамамыздың асты ұзын түрі. Және осындай футболкасы оның. Бұл футболкасын тақтау маған қиындау болады. Ұстап тұратын ешкім жоқ. Осы апатай дегенде, достар, апатай менің туған апам да. Уф, просто вино пампын тісімен тістеп тұрмын да. Өте мынаны тақтап алайын қазір. Тақтадым. Мынау үсті, мынаның асты енді. Мынаның асты болды. Асты. Не қылып жібердім мынаны? Вот. Вот тоже көремін мен көремін. Қатты қатты жақсы көремін. Вот енді бұл шортик түрі міне. Мен 3 шортик алып баратырмын. Қайтарсын просто мынау не ыссы болып қалса, сол үшін осы. Мынаны күштетіп істеп тақтап едім. Бұны да өйтіп тақтайын. Көрейін. Камера көрсетіп тұр. Камера қимылдап тұр ғой. Штатив болғанда мен просто достар видеоны қатты түсірмеймін. Ах, аузым тістеймін деп. Тісім өтпей қалды ма, не қалды мен тістеймін деп соны. Вот. Бұл мен бұндай етіп емес, андай алып тақтап қояйыншы. Кәдімгі төрт бұрыш қалды. Вот енді мынаны да тақтайын. Бұл енді алмастыратын футболкада. Осындай. Дай. Достар, мен қазір міне мынандай футболка. Давайте асты болып тұрсын. Мынаның асты болып тұрсын да. 1, 2, 3. Вот, достар. Енді Нариман мынаны давайте. Бұны да сөйтіп Жіберейін ба, әлде видео қостыра берсін ба дегенде мен бүйтіп қойғанмын ғой, короче. Мен бүйткенмін ба сонда. Вот, достар. Мен қазір мынаны тақтап жіберейін. Достар, короче, сумкама бұны салып қойғанмын ғой. Сосын сөйтсем, Нариманға беретін менде машина қылып қойған ғой. Осындай. Мен оған жинап қойған машиналарды таппай қалдым. Енді мынаны салайық. Давайте. Достар, мен әлі сіздерге баратқанда киетін киімімді көрсетемін. Достар, мен қазір мынаны салып алайын. Сосын бір не, қазір киімдерімді алып кетемін. Алып келеміз. Былай істемей қояйын, иә. Және, достар, мінекей мынау носкилерді салып алайын. Вот. Ой. Мына жерге салып қояйын. Сосын киімдерімді алып келемін. Мінекей, достар, менің уақытым кетіп жатыр, сол үшін екінші жасты көрсетемін. Мен ана апта үйіне барғанда, иә. Вот, қазір көрсетейін арнайы. Бұда футболкасы, достар. Көремін мен Мелоди. Вот, мына менің көрсеткен не апам және досым. Сол Мелоди жазды көреді. Нұрсая екеуі. Нұрсая да менің апам, менің досым. Мынау мен жақсы көремін. Вот мынандай. Не? Короче, атын білмеймін. Осындай. Вот. Давайте. Достар, енді менен екінші час күтесіздер. Всем пока. Достар, екінші часты мен дәл қазір қосамын, иә. Ну, всем пока демей қояйын, кішкене күте тұрыңыздар. Достар, енді дәл қазір мен екінші частын қосамын. Всем пока. Бүйте жоқпын ғой. Всем пока.